Қаржылық мониторинг агентінің Павлодар облысы бойынша департаменті ресейлік бидайды қазақстандық өнім ретінде экспорттау үшін жалған келісім шарттар бойынша заңсыз әкелу схемасын анықтады. Анықталған азамат 2021 және 2022 жылдар аралығында 26 мың тонна ресейлік бидайды Орталық Азияның Ауғанстан, Таджикстан, Өзбекстан елдеріне қазақстандық өнім деп жазылған жалған шот фактуралар бойынша 1 миллиард теңгеден астам соммаға экспорттаған. Осылайша халықаралық транзиттік тариф бойынша 460 миллион теңгеге бағаланған тасымалдау төлемдерін төлеуден жалтарған. Тек соңғы 1,5 жылда Павлодар облысында 5,14 миллиард теңгеден астам соммаға жалған шот фактураларды берген үшін 5 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды.